Софыз Матаев. Күн тұтылып батпасын жер сағымға. Осыран мен тудақын дер шағында дүниеге іңгәлап адам келді. Арулардың күнінің қарсаңында сызданғанда шіреніп неміс әрең, түнергенде тұншығып тегіс әлем. Қанат қақты наурыздың аспанында жеңіс сәби, болашақ жеңіс өлең. Солақ екен қайтқандай тегіскегі, туған жердің өрмен еңістері үш қайтара жарсалды жеңіс ұлан, жеңіс ақын, болашақ жеңіс деді. Келді жеңіс. Жеңделім, тулады өлең, тыңдады ел ақынын, тыңдады әлем. Жұротауда талбесік тербеліп тұр, жөргегі тіл, арқау ән, құндағы өлең. Бүркіт Ысқақов, ақ жеңіс. Жыр оқса қырандай саңқылдаған, айтар сөзін бет қайтар, тартынбаған. Үлкен іні, кішілер аға санар, ақ жеңісті ақ көңіл аңқылдаған. Қара сөзбен өлеңді жалға бепті, оятуға сезімді арман етті, үлкендердің жүрегін келжіретіп, бал жырымен қуантқан бал бөбекті. Тез нөмір шыңдалған адам мықты, қилы кезең дүрбелең замандықты, сәттік мансап абырой атақты емес, төбесіне көтерген адалдықты. Адал досқа ағайын жақынына, кел досыны жанымен жақыныға, аңқылдаған ақ көңіл ақ жеңістей, халқы риза дарынды ақынына. Үмітай Жармағанбетов, Алмас ақын. Аға кешіріңіз, бұл жырын жаздым екен кешініңіз, мен толғанып жүргенде шартарапқа мәшһүр болып кетіпті ау есіміңіз. Содан бері қанша қыз жаз өтпеді, қыздарға қыз балана оқушы едім өлеңдерін ағаның газеттегі. Әсері ғой бәрі де жасқылықтың, ал қазір байсалдылық жасқыліктім. Мектепте де өлең жыр өмірде де шәкірті боп жүрмін мен қашқыныфтың. Адасама ізіңді басқан адам, жүгің ауыр болса кер тастамаған, жабы мініп кетіп ең Ақтоғайдан тұлпар жасап шығардың Астанадан. Армыс қыздар, құрметті қонақтар, студенттер және жас сүйер қауым, маңдайына 63 жыл ғұмыр жазылған ақын көздері болса бүгін күні дүркіретіп 75 жасын тойлап жатыр еді. Әйтсе де ақын жырлары осы ғасырға емін-еркін енді және өлең сүйер қауым жүрегінен терең орын алуда. Өз өлеңдерімен қазіргі қазақ поэзиясына өзіндік ой өрнегін, нәзік лиризмін ала келген дарынды ақындардың бірі. Әр жылдары жалғаса жарық көріп оқырман жүрегіне төтен жол тартқан соқпақтар, өлеңдер толғаулар, балладалар 73 жылы, Қазыбек Нұржанов 72, Найзатас 77, 19-шы биіктік 88-ші жылы, Дихан Мерей поэмалары мен өлеңдер 83-ші жылы, Атыңнан айналайын атамекен, Деректен күбелер, толғаулар, повесть, портреттер 2007-ші жылы. Секілді оңға тарта жыр жинақтарымен қоса, кейіннен жарық көрген тағзым жыр жинақтары ақынның жанының айнасы іспетті жауһар жырлар. Олай болса, көрнекті ақын, Ақтоғай ауданының құрметті азаматы Жеңіс Қашқыновтың 75 жылдық мерейтойына арналған «Ғашық көзбен қарадым гүл өңірге» тақырыбындағы еске алу әдеби танымдық кешімізге қош келдіңіз ағайын. Ал енді ардақты ағайын, бүгін кешіміздің құрметті қонақтарымен таныстырып өтсек, енді біраз үлкен белгілі елге үлгі өлегі болатында үлкен ағаларымыз әлде баршылық еді, белгілі себептерге байланысты келелмей жатыр, кешігіп келгендерін ешқандай реніш жоқ. Сондықтан да филология ғылымдарының докторы профессор Хамзи Мәуен Хамзаұлы дұрысы келе жатыр деді. Филология ғылымдарының докторы профессор Смағұлов Жандос Қожахметұлы. Қазақстан жазушылар одағының мүшесі қаламгер Жанысбай Сүйіндік Жұмабайұлы. Журналист қаламгер Майбас Төрехан Әкімжанұлы. Бүгін бар ма екен? Жақсы. Ендеше міне ақынның жерлесі ұстаз Кептербай Сағынтай ағамыз. Ақынның түлеп ұшқан Ақтоғай елді мекенінің аудандық газетінен ақын Мүсіркөп Сейд Ахмет. Бүгінде міне кешегі Балқаш өңірі газетінің редакторы болған, бүгінде
Ордалық Қазақстанның беделді журналистерінің бірі Нұрдос Кәрім бауырымыз келіп отырғанын ардақты ағайын. Арайын ардақты ағайын, қай қоғамда, қай заманда болмасын адамзат баласының барлық амал әрекетінің алғы шебінде ақын жүреді, әлемдегі өзгерістер ең алдымен ақын жүрегі арқылы өтеді дейміз. Халық ақынды бір тұтуының, жырларын тебіреу оқуының сыры да осында болса керек. Ендеше ақынның бейне таспасына назар аударайық дейміз. Ей қарттарым, ақжаулық әжелерім, сендер жайлы келеді жаза бергім, бойымектің қалқымның ұлылығын таусуындай ожданым таза менің. Ей қатпартау, жартасты қызыл сенгір, жүрек сұрын ұлыңның ұғын сен бір, биіктікке шығуға құмар ақпын, келмесе де осыған бұрын сенгім. Ей көкталды, өзенім тоқырауын, суың шәрбет, шалғының отым алдың, өскендіктен шабақтай жүзіп сенде, өн бойымды билеп бір отыр ағын. Еркелесем туған ел көтересің, сенде жүрсем шаттықтан кетедесім, дауылды ойнап жасынан өскінің деп көкірегіме нажағай отыресің. Бұл күндері шарқұрар шабытшыңға, сендерге әлі өзімді таныттым ба, жібердіңдер арынды ақын етіп, жақсылықты бойыма дарттыңдар. Сол барлық жақсылық сіздерден жоқ. Сол балаларға арналған бір өлеңді оқып тұрмын. Кір қуыршақ, кір басқан қуыршақ, қайтеді жуынсақ, айтқанды тыңдамай отырсың бұл қалай. Әй, әй, кір балай, әй, әй, кір балай. Бізде тайыр өтіп ержеткеміз. Сол Кертай деген өлеңімді оқып берейін. Кертайды жұрт мақтайды, мақтауға сөз таппайды. Ал мінуге келгенде ешқайсы батпайды. Үйретпек боп бұзықты, менің ағам қызықты. Быт-шыт қылып асаутай бұғалықты үзіпті. Қой енді ондай сауықты, бұл тентектай қауіпті, деп шалдар. Алағай бір амалын тауыпты. Құмар емес кім атқа, жылқы деген пырақта, бүргін ағай сәті кеп жармасыпты. Құлаққа тұлым жалы жалбырап, тай тулады, ал бірақ ағай отыр үстінде екі аяғы салбырап. Тай тулады, секірді, билеп жүрген секілді, мұндай тентек болар ма, басын жерге жетірді. Аты жөнсіз жол жүріп, жол жүргенде мол жүріп, кешке келді екеуі әрең ілбіп болдыр. Бесік, ескірді, шықты жұрттың шаңдағы да, өрісте тозып бітті малғамына. Тендер үйді жығып машинаға, көшеміз қызыл сенгір әр жағына. Деді де шопан жігіт жұмыс қылып, жүктерді буыс төзі жиыстырып, қарт әже жарыменен жас шөпірді бәрінде тиеп жатты сейістіріп. Артсада мүліктердің бәрін дағы қазақи бесік қана алынбады. Машина қозғала тек бергенде көзіне әжейдің ол шалынғалы. Есіктің жармасы да тұтқасына тоқтай тұр. Бесік қапты жұрт басында сон айтып қалбалақтап кәрия кабинеден шықтасыға. Атадан келе жатқан ол мұрамыз, бесікті неге жұртта қалдырамыз деп еді. Немересі айтты сонда, қаладан каяс карба алдырамыз. Жауапты қапелімде таба алмады, басылып қалған аяқ бар арманы. Осынау немеренің сөзі мынау инедей жүрегіне қадалғаны. Бармады дәті ұрсып таласуға, түстәжей іштей тынып сана сабасына, бірақ та анағатан ұлылықпен салмақтап мұнан айтты баласына. Қарағым, албырттан ба, саспа деді, еркіңде ойласаң да басқа нені, үй сәнің кетір сосы, ескі мүлік, жұрт қосы, бесікпенен таста мені. Мен сенің таңғаламын бұлысың ме, бесікпен ғой, жер басып жүрісің де, сен өскен, әкең өскен бесік досы көзімнің тастамайын тірісінде. Бабамыз қасиетін біледі ғой, бесігі нәрестенің киелі ғой, егерде төрден орын табылмаса басына керегенің іледі ғой. Әлі де жігіт болсын баласыңдар, түсінбей іс мәнісін қаласыңдар, қолдағы бар асылдың нарқын білмей қайдағы не нәрсені аласыңдар. Сыйла десе мұрамызды ұнатпай қаласыңдар, мына бізді өзіміз бала кезде жатқа айтатын тіпті де білмейсіңдер жырағыңызды. Бәрінде жеңіл селпі
қара санайсыңдар, бәріне жеңіл-желпі қарайсыңдар. Бесікті ауырсынып тастапсың бұл осыған. Кәрі жаным қалайшыдар. Немере тіл қатпада үндемеді, әжейдің қатты айтарын білмегенді. Бесікті жүгісіне тағы қалып қонысқа содан кей жүрген еді. Ой, рахмет. Міне ардақтағы айын, Жеңіс Қашқынов әдебиеттің поэма, баллада, өлең, очерк, толғау, публицистика жанрының бір сыпыра еңбек сіңіріп тер төккен ақындардың бірі. Ақынның шығармашылық жолына шолу жасасақ, балалық бал дәурен балалықты, жалын жастықты, туған әсем табиғатын, ел ардақ тұтқан адамдарды өткен тарих шежірелерден хабардар боламыз. Ендеше ардақтағы айын, ақынның жерлесі, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, журналист, осында Сүйіндік ағамызға болды, Сүйіндік Жансыпай ағамызға сөз кезегін алғаш қылды. Арамызды қырағай тұрсқандар, бүгін бір еске аларлық үлкен оқиға, мұны Жеңіс ағамызды, жекенді, Жеңіс Қашқыныпты еске алып, соның 75 жасқа келуіне орай жиналып отырмыз. Осы кешті ұйымдастырушы, осы кездесуді ұйымдастырушы, Гоголь атындағы ғылыми әмбебап кітапхананың қызметкерлеріне зор алғысымызды білдіреміз. Ал енді жекен туралы айтатын болсақ, мына жерде біздің жекенмен бірге түскен суреттеріміз тұр, мына менің кітабым тұр мына жерде. Осы кітаптың ішінде «Ақ жеңісті ардақтайық» деген мақала бар. Кезінде бір кезде сол жекенің кішкене ұмытылдырап жүрген кезде жазылған мақала болатын, сол мақала шықты. Ал жекенді біз бала кезімізден білетінбіз, мектепте оқып жүрген кезімізде. Сонау 9-ші класта оқып жүргенде менің алғашқы өлеңім Ақтоғай ауданының Артының еңбектер газетінде жарық көрді. Содан бастап жекенді білеміз. Сол жекенің өлеңдерін оқып өстік, жаттап өстік. Сол бәрімізде жекеңдей болса екен, жекеңдей Алматыға барса екен, осындай ақын болса екен деген арман бәрімізді бауырайтын сол кезде. Бір сөзбен айтқанда, қазақшаның орыс жазушылардың сөзі бар, бәрімізде Гогольдің шинелінен шыққанбыз деп. Сол айтқандай, мына кейінгі Ақтоғай ауданының мына Дәутәлі, Серік Ақсұңқарұлы, тағы басқа бірталай Абзал Бөкен, тағы бірталай ақын жазушылар осы жекенің шекпенінен шыққанбыз. Өйткені біздің ауданда ең бірінші болып сол Алматыда қызмет атқарып, Лениншіл жас газетінде еңбек етті, одан кейін Қазақ радиосында еңбек етті. Сонда бәріміз жекенді тыңдап, сол жекенің радиода хабарларын тыңдап, өлеңдерін тыңдап, газет журналдарға шыққан өлеңдерін оқып өстік. Енді бүгін мынау Тағзым кітабының тұсаукесері болайын деп отыр. Егер жекенің жаңа шығармашылығы туралы айтатын болсақ, бұл кісі жаңа айтылып кеткендей әр салаға қалам тартқан ақын, жазушы. Бұл кісі публицистика саласында да, көркем әңгімелер саласында да қалам тартқан. Ал енді мына поэзияда бұл кісінің дастандары, поэмалары, толғаулары жарық көрді. Оның ішінде өзінің туған жерге деген, әсіресе өзінің туған жері мына Ақтоғай ауданы, Тоқырауын, Балқаш, Қайдауыл, Шеруке айта беруге болады, бәріне өлең арнаған, өзінің туған жерін ешқашан да ұмытпайтын, ол кісі сондай туған жерге деген патриот болды. Бұл кісі тек қана дүкендерге арналған поэзия емес, сонымен бірге жекен балаларға арналған шығармалары өте көп еді. Оқысының жаңа бір екі өлеңін оқыды, балаларға арналған өлеңдері балалар әдебиетін дамытуға зор үлес қосты деп айтуға болады. Ол үшін баланың психологиясын білу керек, соны баланың тілінде жазу керек, соның бәрін меңгерген ақын еді. Енді жекен туралы көп айта беруге болады. Мына кітапты қазір өздеріңізді қолдарыңызға да тиер, оқырсыздар. Осының ішінде талай арналар бар. Сонау Қараменден би, Жидебай, Сенкібай, содан бастап кейінгі замандастар, ақын жазушылар айта беруге болады, талай арналары бар.
поэмалары бар, дастандары бар. Соның барлығы адамды бір бастасын, әрқарақта өзі тарта бересін, сондай тартымды көркен шығарма. Енді басқа не айтамыз? Жекен сондай ақ көңіл абзал азамат еді. Ол кісі біз Алматыға барғанда жанына ертіп алып, жазушылар одағын алып бірі. Үлкен ақын жазушылармен таныстырады. Мынау бәлен деген ағам, ау түгөн деген ағам, мұның бәлен деген кітабы бар, түгөн деген кітабы бар. Егер тұтуы таныстырып, сөйтіп және сөйтіп жүріп, жекен қазын қойғы әзілдесіп, солардың бәрінен көңілін тауып, әзілін айтып жүретін. Біреу әзілдесі оған өзінің әзілімен жауап беретін. Бірде мынандай бір оқиға болды дейді, бір қалын үлкен мәжіліс болып ақын жазушылардың. Сонда жекен өлең оқып тұр дейді. Сол кезде архитектор, мүсінші, сәулетші Шота Уәлихан орнынан атып тұрыпты. Сонда енді жанында кісілер айтады дейді, шөкі-шөкі отырыңыз отырыңыз десе, жоқ, қазақтың қасақтығы өлең оқып жатқанда төре тұқымы түрегеліп тұрып тыңдайды деп. Міне сондай әзілдері көп еді жекеннің. Жаңағы айтып жатырмыз ақ жеңіс деп. Ақ жеңіс деп қалжыңдайтын талай әзілдері бар болатын. Ал рахмет. Қолдың басқа не айтамыз? Рахмет. Міне сүйер ұлым болса сүйенерге жаралы. Ал енді шағанақтағай Жеңіс Ташқыновтың көзін көріп, өлеңдерін өз аузынан тыңдаған ақын жайлы естелік пен мақалалар жазып, ақын шығармаларын дәріптеп жүрген осы сүйген сияқты ағаларымыз баршылық тәубе. Ақынның қазақ әдебиетінде алатын орны ерекше. Ендігі сөз кезегін филология ғылымдарының докторы профессор Смағұлов Жандос Қожахметұлына береміз. Құрметті ағайын, достар, жерлестер. Жаңа шүкен жақсы айтып кетті. Мынау Ақтоғайдың Арқеңбек керек газеті өлең өнеріне ұмтылған Ақтоғайдың түлектерін журналистік, ақындық, жазушылық қаламгерлік жолға бастайтын бір мектептің алғашқы бұлағы сияқты болды. Себебі сол кезеңде осы Жеңіс ағамыздың өлеңдері архивтерде айына бір рет міндетті түрде басылып отырды. Ол кісі туралы ел біледі, ел айтқаннан кейін осы біздің елдің азаматы дегеннен кейін жас ұрпақ үлгі алып ұқсап еліктеп соған талпынды. Кешегі кеңес дәуірінде Ақтоғай ауданынан шыққан екі мықты журналист болды. Ол Социалистік Қазақстан газетінде жұмыс істеген Совет Шиманбаев, сосын осы Жеңіс ағамыз Лениншіл Жас газетінде істеді. Журналист болам деген деп сол салаға қадам басқандардың барлығы Алматыға, Ақсораудан Алматыға жол тартқан уақытта осы екі ағамыздың қанатының астында барып паналайтыны ол үлкен, айта берсе үлкен тарих. Мен Жеңіс ағаны алғаш рет 9-шы сыныпта оқып жүргенде көрдім. Ол кезеңде бір дәстүр болды. Дәстүр, мынау баспагерлер келіп аудандарды аралайды, сосын кездесу өткізеді. Сондай бір топ жазушымен басқа жазушылар білмей, баспагерлер енді мектеп баспасынан болды, тағы басқа баспалардан болды. Ол кісілер енді онша атақты емес, бізге атақты болып соны бастап келген Ақтоғай ауданына, сен ауданың апар деген болу керек енді Жеңіс ағайға. Соны алып біздің Қаратау совхозына, қазіргі Шабанбай ауылына 9 оқып жүргенде келдік. Сонда мен Жеңіс ағаны алғаш рет 70 жылдардың басында алғаш рет көріп өлеңдерін тыңдап, сол кезеңдегі шыққан бір кітапта қолтаңба жаздырып алып едім. Одан солар жатақханадан жатақханаға көшіп жүргенде содан мен айырылып қалдым сол кітаптан. Сол кісінің кітабы алғашқы кітаптардың біреуі маған берген еді. Расында мынау ақселеу 60-қа келіп жатқан уақытта көп сөйлеп қойсам болмайды ма? Жоқ, жоқ, бірақ 90 минут сөйлеп үйреніп қалған, сол кешірім сұраймын.
ертерек тоқтап кетсеңіздер айта қойыңыздар. Ақшелі алпысқа келіп жатқан уақытында бүкіл оралқан бастаған жазушылар келіп сонда туған жерін таныстырып жүр дейді Ақшелі. Мынау иман ақ деген тау, мынау ақ тау деген тау, мынау дара деген тау деп мақтанып жүрген уақытта оралқан бөкен айтты дейді. Аха, оларды біздің жақта төбе дейді. Соған Ақшелі көңілін алып қап деді, алпысқа кеп алып ұшып жүрген адам ғой енді. Анау Қотан қарағайда Алтайдан Мұстаудан көп келген оралқанға ол дегеніміз төбе ғой. Ол түгіл біздің Ақсораның жанында төбе олар. Содан көңілін алып қалғаннан кейін кешінде банкетінде сөйлеген кезеңде оралқан айтты дейді. Арқада бейбіт биік таулар жоқ, азаматтары қандай еңселі деп. Сонда ақан орнынан тұрып оралқан бөкейдің арқасынан қағыпты. Сол айтқан уақытта арқада биік таулар жоқ деп айтқанда азаматтарымен еңселі болса, біздің Ақтоғайдың азаматтарының еңселігі ол Ақсораңның еңселігімен бірдей. Себебі тау баласы тауға қарап өседі. Қасиетті топырақ бар, қарап отыратын болсаңыз. Ақтоғайда шыққан ұлыларды санап келіп жіберетін болса, әлекеңнен бастап, ұл көсемі әлекеңнен бастап, арғы жақтарын айтпаған уақытта, мынау бүгінгі Руслан мен Сағынтайға шейін айтатын болатын болса, ол қасиетті топырақтан жатыр. Сол қасиетті топырақтың бір азаматы осы Жеңіс ағамыз. Жеңіс ағамыз деді, қарап отыратын болатын болса, қазақ поэзиясындағы кез келген жанрға қалам тартты. Азаматтық әуен, табиғат лирикасы, оның ішінде пейзаждық лирика, Ақтоғайға арналған ерекше пейзаждық лирика, тоқырауы мен балқашты жырлауы, қызыл сеңгірді жырлауының өзі не деген керемет пейзаждық лирика, махаббат лирикасы, бәрі де бар. Біз мен бүгінде қарап отыратын болатын болсақ, ақынды бағалаған уақытта біз мынау әдебиеттанушы ғалымдар көбінесе бір жақты кетеміз, жасыратын ештеңе жоқ, оның шығармасына қараймыз. Ой, шығармасы үздік, шығармасы үздік, шығармасы үздік. Жақсы, азамат тұлғасын елей бермейміз. Міне, осы тұрғыстан келген уақытта Мұқағалиқан ғалымына біз қазір жан салмаймыз. Мына балаларға әлі айтпай тұрмын, жан салмаймыз. Керемет, үздік, ақын, классик, оған дау жоқ шыққандай. Азаматтық тұрғысынан келген уақытта теңдестіру мәселесін бүгілден біз қалдыра беретінбіз. Ал азаматтық пен ақындықты қатар алып жүрген тұлғаларды бірі осы Жеңіс ағамыз. Қасым айта, Қасым Аманжолов, жаман өлеңім жақсы өлеңімді асырады дейді. Өз заман тартқан тақырыпқа Жеңіс ағамыз да жазды, партияны жазды, коммунистің образын сомдады, жасыратын ештеңе жоқ, бәрі сомдады. Бұдан мақтап отырған Мұқағалиңіздің өзі Иліш поэмасын жазған, Карл Марксқа арнап Мавр поэмасын жазған, қалды солардың бәрі. Коммунистерімізбен бірге кетті Совет үкіметі тоталитарлық заманмен. Бұл кісі де сол жаман өлеңі жақсы өлеңін асырау үшін Қасым айтқандай сол кездегі кезең алға тартқан тақырыптарды да жырлады. Оны жасыратын ештеңесі жоқ. Бірақ айтқан уақытта өзінің көңілін, өзінің ниетін, өзінің болмысын ұлттық мүлде тұрғысынан, ұлттық мүлде тұрғысынан келтіріп отырды. Ана Ақбидай туралы өлең бар. Ақбидайды өмір бойы жоқшысы болып кеткен осы Жеңіс ағамыз. Алматыда жатып жасыратын ештеңесі жоқ. Ақбидайдың жоқшысы болып кеткен. Социалист Қазақстан газетінің бірінде Ақтоғайдың Ақбидайы қайда деген үлкен мақала жариялап тұр. Көтерген осы Жеңіс ағамыз. Мен бұл кісіні сол азамат тұрғыдан келген уақытта ол Ақбидай Ақтоғайға ғана керек па? Ақтоғайға ғана керек па? Сарымға ғана керек па? Бұл бүкіл қазақтың байлығы емес па? Ол қазақтың бүкіл анау орыстардың сенсенистік көзқарасынан, еврепоцентрист көзқарасынан, ей мынау көшпенділер бес бас бидай шығарыпты. Әр дәннің салмағы Канаданың дәннің салмағынан 10 грамм артық деп тұр. Бүкіл қазақтың егіншілік өнері қазақ әрбір несі орыстар сол егіншілікті бізден үйренген. Анандай бес бас бидай шығара алмаған жоққа шығару үшін кешегі шарлатан Лысенконың саясатының арқасында Ақбидайды құртты.
Ал ол болады біз, ол қазақ сайтындар. Әуелі орысқа көрсетіп айтар еді. Әуелі сен ақбикеш бидай шығар алдың ба? Қожа бидай шығар алдың ба? Бес бас бидайды бес масақтан шығар, бір масақтан бес бас бидай шығар алдың ба деп көрсетіп. Сонда біздер, сендер көшпенсіңдер, надансыңдар, сендер қазан төңкерісіне түкте болып, білген жоқсыңдар, дегенге біз жауап берер едік. Ғабит Мүсірепов айтқан, егер қоғам ақынды түсінбесе, ақын қоғамды түсінбесе, менің екеуіне де айтар, ол сөзім жоқ деген екен. Жеңіс ағамыз қоғамды түсінген, қоғам ақынды түсінген кезеңнің ақыны болды. Бұл кісінің шығармашылық туралы әрине көп айтуға болады. Мынау сөзімді бір немен аяқтайын. Осыдан бір 7-8 жыл бұрын профессор қазақ әдебиеттану ғылымының абызы Тұрсынбек Кәкішев іссапармен Қарағандыға келді. Қарағанды келген сапарында мен Сәкеннің 15 томдығын шығару үшін облыс әкімі Камелтин, кімін? Мұхамбетжанға барып жолығуым керек, соған жоқ алып бар деді. Алып келдім әкімшілікке. Алып келіп едім. Көмекшісіне жолығып көріп едім, көмекшісі айтты. Қабылдай алмайды, әкімнің уақыты жоқ. Тағы басқа дайдым, жүріп бады. Өзі әкімін қасқа шығады ғой деді. Ес шықса болды деді да, анау қабылдау бөлмесіне шешінді. Тұрсекем отырды да алды. Көмекшісі бір келеді, екі келеді, жоқ, сұрпарам бары бер. Шаруаны жасай бер, жүре бер деп отырып алды. Сағат 12-нің кезі, содан бір уақыт амалдан анасы кетпей отыр деп айтты ғой, көмекшісі келді, әкімсізді 15 минутке қабылдауға уақыт тапты деді. Содан сол жарты сағат болып қайтты, бірақ көңілі ретіп шықты. Сонда айтты, Сәкен маған керек па? Өз облысыстары, Сәкеннің өз облысы, өз туған жері, өз ауданды Сәкенді елемей жатқанда басқалар не қылады? Дедім. Ол Кәкішевке ғана керек па? Ол көксетерде отырған өз облысы. Ендеше мынау сіздердің кітапханаларыңыз. Мынау осы ұйымдастырған іздеушісі бар анау Ернат ініміз, мынау Жеңіс ағаның артында қалған мұрасын осындай жарқырата көрсетіп іздеушісі бар екенін, біз өзіміз іздемесек, ақтоғайымыз іздемесек, анау Шардара немесе анау Үржар ауданы Жеңіс іздемейді ғой. Ендесе осы жасап жатқан істеріңіздің қайырын берсін, жалғастыра беріңіздер. Біз өз туған жеріміздің, өзіміздің тұлғаларын өзіміз ұлықтамасақ, басқаға керегі жоқ. Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет аға. Тоқырауымды түгендеуге 90 минут жетпейді ау деймін. Ал енді міне анықтағайын, Ақтоғай ақындарына ыза міне кешегі Шашубайдан, Нарманбеттен бастап бергі Дәуітәлі бүгінгі Абзал ағаларымызға дейін Ақтоғайдың алтын аспандатты, Ақтоғай алтын бесігім, Ақтоғайым деп Абзекең шырқаса, Ақсұңқарлы Ақтоғай мен Қарқаралының ортасына, адам санасына Қызларай деген автономи ашып алды көрдім. Ал енді міне ардақты ағайын, ақын туған жерінің жыршысы екені әрі кітабындағы жырларынан көрінеді. Оның көптеген өлеңдеріне әндер шығарылған. Солардың бірі Жеңіс ақынның сөзіне жазылған Ақтоғайым алтыны мені танымал болып көпшілік қауымға таралды. Әли Ескендір Қасанғалиевтікі орындайтын Ернұр Қабдырашев Ақтоғайым алтыны мені. Қалғаныңыздар. Ақтоғайым алтыным, елде жүріп шалқырдым.
форум Ален Ардат ағайын Жеңіс Қашқынов жеке шығармашылық лабораториясы құпиясын көп аша бермеген ақын. Ақынның тылсымы әлемі деген осы. Адамның нұрлы жүрек сыры мен ел мен жер тағдырына қатысты философиялық ой тұжырымдары қызықтырса, жақып жыр астарына үңіліңіз. Өлеңдерінің бірі ойдың, бірі сезімнің қоржыны деп атасақ, артық айтқандық емес. Осы ойлылық қоржыны артық басып кетері хақ. Ендеше Ардақ ағайын келесі сөздің кезегі Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, осы өлкетанушы, жазушы, журналист, Орталық Қазақстан газетінің басқарма мүшесі Төрехан Майбас ағамызға сөз берем десек, қабылдаңыз. Жеңіс Қашқынов деген біреулер үшін ақын шығар, мен үшін ол кісі тарихи тұлға. Бұл кісі қолына қалам ұстағаннан бері бұл кісінің өлеңі жазған дүниелері жыл сайынғы Қазақстан жазушылары есебінде міндетті түрде аталады. Жеңіс Қашқынов деген ақынның бар екен дүйім жұрт біліп отырды. Мұндай баға екінің бірінің маңдайына жазыла бермеді. Өйткені бір күні Мұқағали жылды, екінші күні Мұқағали ағы. Үшінші күні Мұқағали берді, төртінші күні оны жазушы емес деп шығарды. Оларға қарағанда Жеңіс ағамның маңдайының бағы есеп деп айтуға болады. Жеңіс ағамның елге қолтырайылмайтын бір шық қасиеті ол. Біріншісі, ол кісі өмірді ауылға кіндігін үзбеді. Қандай жағдайда болсын, торғалы тойда топырақты өлінде еліне теріп тұрды. Жәйге тұрған жоқ. Әр терілген сайын Алматыға қайтарында үлкен нелер жазып кететін. Түсіппаев тұрған деген ақсақал бар. Білесіздер, білмейсіздер, кешегі Дәртайдың көкесі. Сол кісінің мұрасын жинастырып, елге танытқан осы Жекен болады. Мүгілсім Аққыз деген апамыз бар, Әбике деген апамыз бар. Қазір айтып жүр, біз естіп отырған шығарсыздар, Аққыз жүрміз деген әңгіме айтып отыр. Әбеке домбыраш деген әңгіме айтып отыр. Бұл енді өздері білер ол кісілер. Әлуақтан аттап кетпейік. Аққыздың ұстазы Тәттімбет десек қателесе қоймаспыз. Сол Тәттімбеттен жырылып шығып Аққыз өзінің мектебін салды. Қызғы тұсарын салды. Ендігі оны біз күшеместе оны қосылмайды. Соны қалқа бірінші өзекізген осы Жекен болады. Мұна әр текеде Машақ болыс деген үлкен адам болған, 25 жыл сайлаусыз болыс болған, соның Ербеке деген ұлы жұртқынып шығып, әкесімен тасқа түсіп. Сонда Машақ балыс ойланады, әй, мұна асығады бұл болмағын. Ербеке менің болғын қой деп түсі түсін, жарты жолда қалады дейді. Бірақ шарға түскенде Машақ емес. Ербеке өзі бір шарменен Ербеке әртекеліне болыс болып сайланады. Сонда Машат үйіне келіп, қара домырдан шалған екен дейді тоқтады. Содан бір ай жатып үйді, үзікті тұрмай. Содан қой алса Ербеке алды. Бұл да менің туған бала. Мұны да болыстан көрерміз дейді, апта мініп құлды етпалып, онда едірейді. Тәттімбет тұрып. Тәттімбеттен Машақ екеуі бір күнде туған үйде құртас. Сол Тәттімбетке барып, мұны шалып дейді домбыра менен. Сонда Тәттімбет айтты дейді, әй, Машақ, көкейін кесіртті ғой сен. Анау домбыраң көкейін кесіртті ғой деп тұр ғой деп. Сен бер үйді маған.
содан маша сүйтіп тәтекең қиған екен, тәкетсең сол күйді қайтар ғой деп көкей кесті күйіп тұрған. Оған жеткізген тағы да осы жеңіс қашқан. Жекенің өлмейтін себебі осында, ол кісі не жазсын, әңгіме жаза ма, өлең жаза ма, мақала жаза ма, бірінші орынға халықтың мүддесін қойды, халықтың ділін қойды, сондықтан бұл кісінің қуырмашы бола ма, кері тайы бола ма, кейінде бізде тоқтай сәрі қастыруыны болды. Қазақтар жетіп құрдар шығады, кері тайы деп, негіз тоқтай ғой. Сол міне әлі өлмейді қуырмашы, осыдан 204-ті шығар, сонда бұл кісінің кері тайы өлмейді, қуырмашы өлмейді. Ал қазір осы жолдың астында басталды. Мына қарамыңдар кеудесінде елу ақын жүрген сияқты. Енді олардың ақын ақын емесін көрсетеді ғой, бірақ ол тура жеңіс сияқты, жеңіс ағам сияқты. Бір жолмен жүріп, қазақтың ділін сіңіріп, өлең тұрып отырған, шығармашылық тудырған адам ол ғасыр көшіне ілесіп, және соның алдында жүріп. Жеңіс ағамды айттым ғой енді, бұл кісінің кіндігі туған жерінде жүрген жоқ, аспаптада қала жоқ дейміз, аспап тамыр жоқ дейміз, соның бәрі бекер шығар. Тамырда таста тамыр болмаса, қына таспаққа тас деп айтпайды ғой. Жекенде сол сияқты Ақтоғайына барып тұрды, Қарқаралысына барып тұрды, шелпен кешегі ағадырдан шыққан жоқ. Жекенің ауылға келгенде біз ағадырда осы нұрдостың жасын деп ауданып келістің құлағында тұрғанбыз. Сонда үйімізде талай дәм тәтті қонақ болды. Ағыбайдың асып күздік, жарғаттың асып күздік соңының бәрінде Алматыдан өш шауып келдірді. Елдің барлығы әлі де махаббат сатып отырғанда бұл кісі сол кездің өзінде Дидабай жөнінде, Қарабелінде, Жарғар, Ағыбай жөнінде көптеген Жақшан кісілерінде көптеген поэтикалық туындылар тұрғызып туғызды. Соның бірде бірінде өзін алға шығарған жоқ. Ағыбайдың тойында 97-ші бүкіл қазақстанның жұрты келді. Алты пойызы ағадырға келіп, қаңтар қойып тойлады, сиырдан бастарын бәрі ішті. Сонда сау жүрген ағамның бірі осы Жекең еді, сүйеуімізге таңым болады ғой деп. Шұрпалы болса да бәрімізде бір жұрттың ұрпағымыз, қаресеміз ғой деп, аман есен жүр деп. Мен соған тойдым, сол кезде бір құрметті атақ деген болды. Санам алып тұрып, 17 адамға сол атақты қидық. Ағай жалданның құрметті азамат деген, бірақ ол заманда ол атақты кере қойған адам жоқ. Алматыдан келген ағаларым, айтпай қойып, бәрі үлкен ағалар, солар біздің берген атағымызды лақтыр жіберіп, қаражат сұрап деген сияқты. Содан қой құрысын деп жаңа бетіміз қайтып, одан кейін жаңа құрметті азамат атағын алып тастап, оның орнына кәндіріктен ақша барып берді. Соның бірі деген ағам еді. Алматыға барып жаңа кәндірікті апарған біреу мен едім. Сонда Жекең кәдімгідей ренжіді. Менің рухтарды арнай жазған дүниелерім өзіме қалбаса болып оралды ма. Сол кезде мен жастығым болдым ма, жоқ үлкен тайсақтадым ба. Сол Ақадыр ауданының құрметті азаматы атағын беруіміз керек. Енді оған өкінген не жоқ, уақыт өтіп кетті. Әрқашанда бір жоқтау шеріп, жаңжан ұстайып отырды. Сәкен ағамның Сәкен Сейфіні қазір аты естілмеді алып құмығып шығады қазір Сәкен дегенде. Өйткені оның іздеуші жоқ. Мына толып отырған жаңар таңыз, жан досымыздың өзі алғанның бәрі де жай пысқып қыл. Нағыз пысып, досымыз тәкшіп. Бүкіл ортақ қазақстанның сөзін сөйлеген, жаңар қаланың сөзін сөйлеген, досымыз тәкшіп. Сол сияқты Жеңіс ағамның сөзін сөйлеп отырған осы кітапхана ұжымына мына Руслан бауырыма айқай шу қосып отырған бұл кісілерге айтар алғысым шексіз. Алла тағала Жәкеңнің аралығы жақсылай берсін. Жәкең сіздер барда біздер барда өлмейтін болады. Мынау қарағандыны
шахтерлердің қаласы кей, қазір ешқандай шахтер қалған жоқ. Бұрын көз қап қара орыстар жүрші еді, көк көздер. Қазір бәрі көк көз орыстар. Шахта дегенің бәрі жауып қалды. Қазір әне бір эстакада деген бәрі бар. Солар қарап тұр, сол әлі біздің қаланың ел таңы басында тұр. Енді әркім бірім айтады ғой, абақашы деп қарағандан растар шығар. Бірақ апатта сол көмірді қолын ұстатқан суыр шіркін еді. Сондықтан қарағандың таңы басында суыр тұр деген. Сол суырдың жанында мен білсем, осы жастар тұрса керек. Қазір жастар шахтер оқуына бармайды. Қазір жастар темірдің, көмірдің, судың оқуына бармайды. Қазір жастар қазақтың оқуына барып жатыр. Қазір бізде филолог дегендер көп болып барады. Бірақ сол филологтар керек. Қазақты қазақ ұстап тұратын басқа емес мұғалім, оның өзінде қазақ қызы мұғалім болады. Мына Қытайда, Қытайда шет тілі деген пән жоқ. Қытайда олар шет тілі деген мағына понятие ұғым жоқ. Оларда ағылшын тілі деген ол бір топтың ғана тілі. Олардың басты тілі сырыс тілі де, шет тілі де, іс тілі де Қытай тілі. Қалғанның бәрі жұмыс жоқ. Еш уақытта Қытай тілімен қазақша сөйлеспейді. Еш уақытта Қытай тілімен орысша сөйлеспейді. Сіз барып сөйлесіз ол Қытай тілімен. Сондықтан ол күшті қайдан алып тұр олар. Ол күшті мұқтаж. Ойлап қалмаңыздар. Қытайға барған түзілмейтін қазақ бәрі оқымен көреді. Африкада табарсыз оны да күнін көреді. Неге? Қазақтың ішкі рухы. Сондықтан жастарға айтарым, осындай жиындардан қалмай жүріңдер. Қаланың кәкесі де немене ерестерінен тола жатар. Кітапхананың толтырғандарың үшін көп көп рахмет. Ағаларға сіздер мектеп көрдіңіздер. Кейін ұрпақ мектеп өмес кетсаттан қалып бара жатыр. Балабақшаны көрмей бара жатыр. Сондықтан осы жерде алтын көпір болып жүре беріңіздер. Жандос, естеріңе көп көп рахмет. Ішінде көп нәрсе қалды ғой деймін. Сүйіндік ағамыз біз жалғастырған алтын көпіріміз осы кісі. Жәмбет Жұқалаев айтып отыр ғой. Жеңіс ағам да тексерісті көрді. Жеңіс ағамды мақтайтын жерде үндемей қалады. Үндей сұрады жерде даттап қалады. Сондай бір күндер қоңыр күндер өткізді. Сол кезде осы Сүйіндік ағам араша шығып жүрген мақала жазып ортаққа бастырып жетеңнен ал елі келді себеп болған деп сондықтан осындай ағаларымыз бауырларымыз аман болсын. Қашанда бірімізге дәнді беріп жүрейік. Рахмет. Рахмет сіздерге. Әулие әмбиелерді, дана батырларды дәріптеуде бүгінгі ұлттық идеология жасай алмаған жағдайларды жекең бір өзі көтерген сыңайда. Рахмет. Ал енді ардақты ағайын, қазақ балалар әдебиетінің негізін салушылардың бірі һәм бірегейі ретінде Жеңіс ақын өзінің тума таланты арқылы шығармашылық ортада ерікті танылды. Бүгінгі оқырмандыққа шын ертегі әңгімелер жазып, жаңылтпаш жұмбақ өлең тақпақтар шығарып, балғын ойларын шыңдауда зор үлес қосқан қаламгер. Ақынның аты өлмейді, ғалымның хаты өлмеді дейді ана қалып. Ендеше ардақты ағайын, құрметті қауым, осында міне көз алдарыңызда бүгінгі жиналуымызға себепкер болып отырған 75 жастағы ақын рухына тағзым ретінде шығып отырған кітап ардақты ағайын Астана елінен, Астана қаласынан Профмедиа баспасынан шығып отырған кітаптың тұсаукесеріне мен ақын ағамыздың қарындасы Сара Қашқынова апайымызды, ақынның жерлесі ұстаз Сағынтай Кептербай ақсақалымыз және Ақтоғайдан арнайы бүгінгі кешке келіп отырған ақын Мүсіркеп Сейдахмет ағаларымыз ортаға шықты. Қабыл алыңыздар. Қазіргі жиналған қауым бүгін енді ағамның, Жеңіс ағамды еске түсіріп осы бүгін той тойлап жатқандарыңызға көп көп рахмет. Мынау облыс кітапханасының барлық шығармашылық адамдарының бәріне творчестволық табыс тілеймін, жанұяларына бақыт тілеймін. Ал енді сіздердің алтын уақыттарыңызды бөліп кішкентай баладан бастап үлкен кәріге шейін туған туысқандар, бауырлар, ағалар барлықтарыңызға Ақтоғайдан, Қарқаралыдан, Алматыдан, Астанадан келген бүкіл
жолдаш жораларды, туған туысқандарды жеңіс алған деп кеп отырған сіздерге зор денсаулық, бақытты өмір тілеймін. Енді жеңістің бір ауына пісіп жатқан шығар. Әрқашанда сіздерге зор денсаулық тілеймін. Бақытты болыңыздар. Жақсы өмір тілеймін. Құрметті ағайынның ойын бүгінгі жеңіс ағамыздың мерейтойына және кітабының тұсаукесеріне келіп отырған барша жұртты бүкіл жерлестерінің атынан өзімнің отбасымның атынан шын жүректен құттықтаймын. Қазақта өлі риза болмай тірі байымайды деген ардақтарымызды ардақтай білейік. Кейінгі ұрпаққа, мынау болашақ жастарға осы үлгі болсын. Жеңіс ағасының жолын осы жастарға берсін. Амандық болсын. Құтақымар ағай, мұл жаңа жеген туралы айтып жатыр ғой алдыңызда ағаларымыз деген. Енді ақын деген ұғым бар, жаңа балалар ақыны деп жатыр, Руслан өзінің баяндамасында айтып жатыр. Жеген бұл ақын дегенді біле түсінеді, ақын деген балалар ақыны болса ақын екен, ең болса жаңағы лирик ақын, азаматтық ақын деген сияқты жаңағы поэзия нелерге бөлінеді, бағыттарға бөлінеді ғой. Жеген дегенді ақын деген неге толық жауап беретін бұл кісі барлығы қамтыған. Жаңағы Руслан айтып кетті, бұл кісі лирик ақында, бұл кісі азаматтық үндіқұлар ақында, бұл кісі етектен салсақ төске, ертеден кешке шалып дейтін қазақта теме бар ғой. Сондай кейтіністі эпик ақын бұл кісі. Бұл кісінің жазған дастандары, бұл кісінің жазған толғаулары, бұл кісінің жазған нелері жеке-жеке болып көбісі ел ұқпаған, көбі ел білмейді. Бұл кісі балалар ақыны деп қалай түсінеді. Олай емес, оны өзі қате оқып, қате түсінеді. Бұл кісі ақындық талапқа толығымен жауап берген кісі. Бүкіл жаңағы поэзияның бүкіл бағытын қамтыған кісі. Онымен қоса бұл кісі ғұмырын, өмірін журналистика әсіресе соның ішінде қазақ радиосына арнаған жүздеген радио очерктер жазған кісі. Бұл кісінің қазір үндері, үнтаспалары қазақ радиосының архивінде жатыр. Мынау осының бәрін жаңа бір ғана сәттік, бір ғана радио очеркін ғана көрсетті Ернат бауырым. Осының жарыққа әкеліп мінекей, бүгін тағзым деген жинағын. Бұдан басқа тағы 3-4 кітап дайындалып жатыр. Оның кейін тұсаукесері болар. Ақтоғайда да ол өтеді бұл шара. Оған да дайындалып жатыр. Иә. Енді мен бұл жерде айтқым келген осы шығармашылығы, ол кісінің қазақта тек деген сөз бар. Тек деген сөз өте құдіретті сөз. Жекеңнің тегі ар жағы тереңде жатыр. Бұл кісінің тілге туған. Мына кісілер жаңа айтып отыр ғой. Ақтоғайда жекең жаңағы Ақтоғайда өскен жоқ жекең. Жекеңнің туған, бірге туған қазақтың ұлы. Тіл ғылымын меңгерген Болғанбай. Әсет, бүкіл кісі біледі, бүкіл қазақ біледі оны, қазақ қауымы. Мінекей, жекең сол әсекеңнің қолында тәрбиесін көрген бала кезінен. Тәрбиелеген ол кісі. Ол кісі сол әсекеңнің арқасында сол кісінің тәлімін, тәрбиесін көріп бар. Осы шығармашылыққа келген, журналистікке келген, ақындықты меңгерген. Білесіз ба? Бұл кісі әсекең туралы айтқан жоқ. Ал ол тектілік. Білесіз ба? Бұл кісілердің арғы аталары да ел алдында әңгіме ғой, бұл кісілердің әкелері туралы, аталары туралы ел ішіндегі. Бұл кісілердің тектілігі жайлы. Кез келген нәрсе кез келген Руслан-ға түп жағын қазып қалсаңыз бұрында бір тек өркесі кетіріледі. Кез келген үшінде тұрған ақынның ар жағын қазып шығып қалсаңыз тек кетіріледі. Тексіз іштеңе қалыптаспайды, іштеңе келмейді. Сондықтан жекеңнің болмысы, бітімі, қазір бізді көп ақындар көңілдеріне келмесін. Біздің жас ақындар қазіргі жалтақ, билікке қарай жалтақтайды. Ана бұл кісілер әнжеда әкім болмақты кім болсын, мінезі ақын болады. Ауданға келеді, алдан жүгіріп жүретін әкімдер бұл кісілер. А қазір бізде ақындар әкімдер бар да жүгіріп жүретін жағдай екен. Міне, біз бұл кісілердің үйренетін нәрсеміз, қайтып әкелетін дүниеге әкелетін нәрсеміз бұлардың мінезі. Ақындық мінез болмаса, бүтін ақынның құны көп дейді. Ол жағымен айтпай кеткеннен кейін айтып жатыр. Қайтып мынаның мұзық тұрып жатыр ғой, ойлап қалмаңыздар. Мінекей кітабын неге әкеліп жатыр? Мына жерде тәртіп отыр. 70 жылын қалай жарқыратып Алматыда өткіздік. Яғни жазушылар одағы өткізді. Алла қаласа 80 жылдығында солай өтетін шығар. Иә, жазушылар одағы. Жазушылар одағы ұмытпайды бұл кісіні. Өйткені бұл жазушылар одағына да қазақтың әдебиетіне де бар мүмкіншілігін сарқып беріп кеткен адам. Сарқып беріп кеткен кісі. Бұл кісі ешқашан ұмытылмайды. Біз ертең ұмытылып қалуымыз мүмкін. Өйткені біз өйлеп ғана жазып жүрміз, сосын ауылдық жерде журналистика мен алатын айнасы көріп жатырмыз.
А бұл кісі бүкіл ғұмырын жаңағы қазақтың руханиятына қызмет еткенсіз да, бүкіл анау поэзия, мынау журналистика, мынау бөлмеген кісі. Бұл кісі қазақтың руханиятына, қазақтың елдің ұрпаққа қажет нәрсенің бәрін бойындағысын сарып беріп кеткен. Сондықтан бұл кісі мен ұмайды деп ойлаймын. Мына жүрісіңдер, Ернат қайда? Ернатқа рахмет. Ернатқа мен әр ақынның артында, әр ақынның артында, әр жазушының артында мына Ернат сияқты іздеушісі болса ешкім өлмейді. Әйтпесе қазір мына жастардың көбісі білетін шығар, мына шығармашылық зиялы қауым дейді ғой, шығармашылық орта біледі. Ал енді ауылдағы шопандар, ауылдағы малшылар жұмекені кім екенін білмейді. Сіздерге айтайын, жұмекенің кім екенін білмейді. Ал жұмекен қазақ поэзиясындағы үлкен жаңалық әкелген, қазақ поэзиясының өзгешелігі әкелген ақын. Білесіз бе? Оны білмейді, өйткені іздеуші жоқ. Оны насихаттамаған енді, оны іздемеген енді қалып қой. Сондықтан мен өз басым білемін өзі Ернатқа осы бүкіл қарағанды тұратын қазақтың жаңағы әдебиетінің атынан Ернаттың басын жиып іздеуші болуы жасы кіші болса да үлкен қолында мүмкіндігі бар үлкен беделі бар адамдар жасай бастаған жұмысты жасап жүр. Жаңағы бәленбай кітабын шығару деген кітап оқыған бай бар шығар, бағлан бар шығар, мұңды айтып мұңғартып отырған. Бірақ олардың жаңағы өресі де жетпейді, ойы да жетпейді. Журналист жаңағы жалаң журналист байлығы жоқ, дәулеті жоқ, жыландай дүние жасап отыр. Рахмет. Үстің ашық әрекет тұрасың. Ал міне. Міне. Президенті қалай тоқтамалар шыққан міне ардақтарайын тағын тартуын. Рахмет сіздерге, жайғаса беріңіздер міне ардақтағайын. Ендеше осы тамаша көрінісімізді әңгімені іспеттейік. Міне үш арыстың елінен үш азаматымызға тілек бердік. Үш арыс сөзі Жеңіс Қашқыновтікі, әні Темірәлі Бақтыгерейдікі. Орындайтын тоқырауын толқындар халықтық ән би ансамблінің мүшесі әнші Берік Мақшур. Қабылдаңыздар. Ханым ішкен әнге қосып отырау
Ал енді азаттағайын Тоқырауынның күйі бар жүрегімде, ақынның жырларынан үзінді. Қарағанды гуманитарлық көпсалалы гуманитарлық техникалық колледждің студенттері, және нөмір 81-ші жалпы білім беретін орта мектептің 8-ші сынып оқушылары, алдарыңызға жыр оқиды ақынның жырларынан. Әуке жуа Айзат, Сәулеш Нұрболсын, Мағауия Жансұлу, Ақберген Беркебұлан, Евдокия Даниил, және аңсаған атты бала. Сонда яғы ардақта ғайын ақынның жырын өздері жаттап келіп осында оқушылар Әнуар Мерғазы, және ақынның жиен шарлары Айткен ақын сері Салават Русланұлы. Қабыл алыңыздар. Сол бір кез есіме көп келеді. Раушан бүрін жарған көп еді. Түбінде сырластанды аққайынның бұлақ қыз балғынанын төккен еді. Сонда алғаш, ұстадым мен білегімнен сөз шықты, сүйім деген жүрегімнен. Өзінде сүйімді бен сол сөзімді ұшырып бүгін қайда жіберіп ен. Шуылдап, аққайынның жапырағы бас шылғып саясына шақырады. Сен бірақ өзгерсен де, балғын бұлақ, баяғы сырын шертіп жатыр әлі. Уақыт. Уақыт өзі бара сылдырлайды. Зәулім сарай, қалашықтар қирайды. Өзгереді жаңарады дүние, бәрі-бәрі бір қалпында тұрмайды. Асқар таулар теңеледі жерменен. Жоғалады айдын шалқар көлдеген, дүниеден бәрі ғайып болады, жанда, затта қалмайды еш өлмеген. Тек өшпейтін өз әнмандар мәңгілік, өмір бойы тұра деген жаңғыр. Өмірден ұққаным, жанбадым отқа лапылдап, суға да тастай батпадым, асауды мініп тақымдап. Құмардан шықпай жатпадым, қырмызы қызға ынтығып, қызғалдақ көлді сыйладым, жұлдыз арманға ұмтылып. Кешеде кездім жырбағын, асқақтап, асқар мұнарды, арбады мені сыйқырлап, атқамауыр жұғарды, өрледім шыңға бейтіндап, шаршадым, терлеп алқындым, бірақ та жолда қалмадым. Құрметті бүгін қонақтар, бүгін мен нағашым Жеңіс ағаның кешіне жиналып отырған қонақтар және осы ұйымдастырып отырған ұжым, кітапхана ұжымына Ернар нағашыма көп-көп рахмет айтамын. Сондықтан бүгін тек қана қазақ балалары ғана білсін деген ниетпен емес, өзімнің оқушым, 81-ші мектептің оқушысы Даниилға орыс өзге ұлт өкілдері біліп жүрсін деген мақсатпен Жеңіс ағамды бүгінгі кешіне алып келдім. Қошеметтеп, құрметтеп отыруларыңызды сұраймын. Бұл кісі, енді бұл оқушым Жарқын Олимпиадасының жеңімпазы, 70 мектептің ішіндегі бірінші орын алған облыстыққа жолдама алып отырған, соған сәтсапар сүрмелеріңізді сұраймын. Қарағанды тұман қала. Жасымнан сүйіп өстім дала білім, туған жер арман жолға сала бердім. Шыққанда өлден жырақ көрген менің, алғашқы Қарағанды қалам едің. Жасымда бірден бауырап жылтқанын, әлде сол күркінді ұмытпанын, тұманның күлдір. Кауса шарбатындай, көкірек айдана тұнып қалдым, тұнып қалын ғажайып сүреттей. Таңданып қарай бердім, қыбыр етпей, соншылық әсер еттім, әжем менің табана жалбырынып құдыр еттей. Үстінде ақша бұлтар қалықтады, құдықтар күй төгіден жалықпады, шахтерлер елесінді алыптарша, жатқандай қолдан жастап алып тауды. Жан едім келген сыған жана қырдан, көрінді батырлаша тұлғандара, өзімді артақ тұтам содан бері, шу қала, дарқан қала, думан қала. Русандала, есіме түседі. Балдәурен балғын күндерім, Русанды далам кілпінді сенде көрмедім. Арғымақ жалын, артып бір мінген кезден ақ,
басталып еді ғашықпын деген атты өмір. Ғашықпын саған, апайды жазық мекенім, иісі жусан ашы деп саған, не деп өтемін? Ауылға келіп, жұпарын бойға сіңірсем, баяғы қымыз ішкендей мас боп кетемін. Жусанды далам, бозарып жатқан боз беттей, шетсіз де шексіз, қиырыңа тұр көз жетпей, ғажайып сурет, жүректің қылын шертеді, түсіріп алған кеудеме мәңгі жүрекпей. Жеңіс қашқыным, бала болып кетемін. Ауылға келсем көңілі жұрттың даладай, біреуі әке, біреуі абзал ағадай. Ақ жаулықты әже бұрыпты қартты көргенде, мәз болам менде тілі енді шыққан баладай. Отырып қалған үйлерде бірде қалмай жан, қарғашым дейді, құшағын жайып шалғайдан, жымиып келіп қол беріп жатса, інілер. Шашымнан сипап, сүйеді, ескейді қарияс маңдайдан. Ақ жарқын осы айналам, менің қауымнан. Кездері жоқ қой қысылып не бір тарылған. Дарқандық пен екендікті егер ұмытсам, оралған сайын табамын туған ауылдан. Кезім келді менің де сыналатын. Надаждан бойыма от шырылатын. Соның бәрін көзіме сенде тәнті болған ағайын жырағатын. Сынайды еді келуен уақыт жылда, оңайлықпен қонбайды бақыт қолға. Бүкіл қазақ таныған жеңісіңді ұрпағы еді дейді жұрт. Рахмет олы. Рахмет олы. Міне, намазды рахмет олы деп аяқтаушы деген, міне рахмет жырларыңды да рахметпен аяқтар. Өнерлер өргізісін жақсы, бауырларым міне ақынның жырын, ақынның өлеңін дәріптеуде үлкен жетістіктерге жете беріңдер. Даниелдің де тұсауы кесілді ау деймін. Қайыңның тауға тек қана ойсалды жалғыз біткені, қарайды қарсы бет тала бардай қай. Қайыңның тауға тек қана ойсалды жалғыз біткені, қарайды қарсы бет тала. Қайыңның тауға тек қана ойсалды жалғыз біткені, қарайды қарсы бет тала бардай көптен күткені, қарайды алға ырғалып, самалда шашын тарайды, осынау тұрған нұрланып шолады байтақ маңайды. Шығып ап таудың басына, таң атсын мейлі арайлап, қайыңдай сәулем асыға жүрмекен маған қарайлап. Рахмет. Мен бүгін барсымды ақтарайын, халықпен бірге күліп шаттарайын, шығарған арыстарды алып мекен, артынан айналайын, аптоғайын, барсайын мұрағына жетер халық. Қашатынан осы шындық көке қанып, оралды үш арысым өз еліне Ермеков Ақбайұлы Бөке ханы. Рахмет, әлем балаларды өздердің орындарына қондырайық, рахмет, өнер үшін. Ал енді, құрметті оқырман, ардақты бауырлар, қанат керек қырыққа самға үшін өскен ұрпақ атаның жалғар ісін. Бүгін кешке ақынның бауыры, інісі іздеп жатырмыз.
тіл маманы, аудармашы, журналист Ернат Қашқын бауырымыз келіп отыр. Және сондай ақ Ернатпен бірге сол астанадың атағын келіп отырған журналист көсемсөзші, бүгінде республикалық газеттің беделді журналисті белді маман Төлен Тілеубай бауырым деп отыр. Осында міне ардақты ағайын ендеше осы бір тамаша жандардың тілегін алыстан келіп отырған бауырларымыздың ниетін елмен бірге бөлістірейік. Бері қарай жақындаңыздар. Ернат және Төлен Тілеубай, Ернат Қашқын. Ернатқа айтам, Дауылбай Қашқын туралы фильм жасап ем, Шетен Қашқын туралы біраз әңгі өз жинап ем. Енді өз ақынға былай эксклюзив бірдеңе тауып алайын десем, Жеңіс Қашқынның жыр кешін өткізіп бер дейді міне. Ал ендеше ардақты бауырлар, тілектер ниеттер өздері. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, мына той құтты болсын, мерейтой құтты болсын. Арқаның төсінде, арқаның апай төсінде, сарқан сарлақ белінде осындай туған елі, туған жұрты, туған топырағы өзінің ақының азаматын ардақтап жатса, бұл біздің ұлтымыз үшін үлкен жетістік, рухани үлкен бір елеулі оқиғасы. Мен сол қуан болғаныма, өзім де Ақтоғайдан, мына Ақши деген кішкентай ауыл бар, Кежек, сол жерде туып өстім. Бәріміз бір топырақтанбыз, жаңа аға айтты Жандос аға, сол әлекеңдер бастаған, әлекеңдердің ізі қалған, Әлімхан Ермек аталарымыздың ізі қалған, кешегі Ақбайдың жақыбы, тұңғыш заң магистрі, сол ағаларымыздың ізі қалған жерден шыққанымызды мақтан тұтамыз. Енді көп қой, даралар көп, тұлғалар көп, қазір қазақта тұлға жоқ деп кейде бір сөз айтылады. Бірақ енді мен ойлаймын, осындай ағаларымыз барда, арда абзал азаматтар барда, ақындар барда тұлға жоқ деп айтудың өзі күнә. Мысалы бізде не көп, тұлға көп деп сол тұлғаны ұлықтайтын сіздердей бір алтын ел керек, алтын құрса. Енді талай ақын туар қазақта, талай тұлға туар, бірақ осы Жеңіс ағамыздай осы аралап, әрине халқының алақанда болу керек, жүрегінде болу керек, әрбір жыры бар ақындарда осы туған жерді жырлаған, бірақ осы Жеңіс ағамыздай ағынан жарылып бір топырағын сүйіп тұрып жырлаған ақындарды сүйеп, енді әрине әр ақынның өзінің орны бар. Мен сол мақтанамын осы кісілермен, осы қуанамын. Енді жанын насихаттауға сол атсалысуымыз керек. Сол әрбір ауылдан шыққан, әрбір осы топырақтан шыққан ұл, әрбір қыз осындай кісілермен мақтану керек. Сонда ұлтымыз ұлы болады, ұлтымыз ел болады. Қазір тәуелсіз болдық, азат болдық, бірақ қазақ болмай келеміз. Өкініштісі ол қалалы жерде де өлең оқылмайды кейде, мысалы поэзия жетім түсіреді деп атады. Бірақ осындай кештер бар кезде, осындай руханиятты қадірлейтін сіздер сияқты алтын ел бар кезде, мен ойлаймын қазақтың поэзиясы өлмейді, мәңгі жасайды. Секең осы жерде жоқ. Сергақтың қара кеше мен кітап шығарғанмын, сол кітабына енгенде өзі айтады жаңағыдай, әлемде 30 елдің қатарына кірдік деп мақтанамыз, 50 елдің қатарына кіреміз деп ұмтылып жатырмыз дейді. Бірақ біз дейді, осы поэзиядан әлемде бізбен үзеңгі қағыстыратын бес ел жоқ дейді. Міне керемет ұлы сөз. Кім айтты оны? Осыны ақын айтты. Осындай айтамыз, инвестицияны поэзияға салу керек, өнерге, руханиятқа салу керек. Сонда қазақ өзі мақтанады, әлемге танылады. Біздің талай талай мықтыларымыз бар. Қазір Димаштың өзі мысалы әлемде өзі қазақтардың шығарып отыр, қазақтың баласы ғой. Сол сияқты міне осы Жеңіс ағаларымыздың рухы қолдасын бізді, осы үлкен Әлихан ағаларымыздан бастаған үлкен ағаларымыздың рухы қолдасын. Сонда біз қазақ болып, өзі азат болып жүреміз, тәуелсіз болайық, қазақ болайық, аман болайық, поэзияны оқытайық, тұлғаларды қадірлейік, сондай ел боламыз, елмен мақтанайық. Рахмет сізге. Армысыздар ағайын, қош келдіңіздер. Бүгін міне үлкен ұлы күн. Қыстың күні болса да кеше ғана екі күндей боран болып еді, үшінші күнге ұласпай бірден көктемде жадырап сала берді. Бұл да алланың мейірімі, бұл да табиғаттың көңілі. Осы балажан, бала мінезді аңқылдаған ақын әкем Жеңістің осы өмірде 63 жас ғұмырында кім болғанын айғақтап тұрғандай, көкірегімде туған жердің самал ескен, бозторғайдың шырылы қалам естен, бүгіндері балаңда биіктеді ақсораның шыңына қарап өскен деп әкем жырлағандай, бүгін жатқан қабірінде ақсораңдай аунап қуынап жатқан шығар. Мен енді осы сөздің бісмілләсін аманаттан бастайын. Біздің осы Жеңіс әкеміздің жұбайы, Құдай қосқан қосағы Алматы қаласында тұрады. Ол кісі денсаулығына байланысты келе алмай жатыр, бірақ аманат жүктеген. Міне ең бірінші алғысты осы халыққа айтам, осы залды толтырып, осы думанды базарға айналдырып,
сіздерге көп алғыс айтам, осы қадам басып келген әр қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Алтын уақыттарыңызды қиып келіп отырсыздар, бүгін жұмыс күні. Осы енді жыл жаңа ғана басталды ғой. Осы екінші ай жыл енді ғана басталды. Осы Жеңіс ағамыздың 75 жылдығын алғаш рет осы Қазақстанда, осы туған жері Қарағанды өңірінде, Қарағанды облысының орталығы Қарағанды қаласында өткізіп отырған осы Гоголь атындағы, бәлкім бұл Қасым Аманжолов атында болар болашақта, облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының директорын алғыс айтам. Және сол директор арқылы Бима Қазарбаев арқылы осы ұжымға алғысын айтам. Осы Тамара жеңгеміздің, анамыздың мынандай алғыс хат жолдап еді, соны оқып берейін рұқсат болса. Құрметті Дина Базарбайқызы, сізге және сіз арқылы кітапхана ұжымына аяулы жарым белгілі ақын, жазушылар және журналистер одақтарының мүшесі, Ақтоғай ауданының құрметті азаматы Жеңіс Қашқыновтың 75 жылдығына арнап ғашық көзбен қарадың гүлі өңірге атты еске алу кешін жоғары деңгейде ұйымдастырғандарыңыз үшін аналық алғысымды айтып шексіз ризашылығымды білдіремін. Жеңіс өзінің туып өскен жері Қарағанды өңірін жан жүрегімен сүйіп бар ғұмырында жырлап өтті. Осы текті аймақтан шығып барлық қазаққа ортақ арқалы ақынға айналған Қасым Аманжоловты ұстаз тұтып барлық өлеңдерін шабыттана жатқа оқитын, жаны жаннатта болған жұбайымның халық үшін сіңірген еңбегін кеңінен насихаттап есімін жаңғыртып жатқан игілікті істеріңізге Алла разы болып, сауапты жұмыстарыңызға жеміс, шығармашылық табыс және отбасыларыңызға ырыс береке тілеймін. Ғұмырлы болыңыздар. Құрметпен ақынның жары Тамара Байбекова, 23 ақпан 2033 жыл. Ортақ еңбегіңіз. Енді осы еске алу кешіне жиналған қауым менің атымды атап жатыр ғой, жаңа артында жоқтаушысы, іздеушісі деп. Жалаң журналист болып осындай істі атқарсам, Құдай қаласа Тәңірі маңдайыма бақ беріп, астыма тақ берсе, осы бүкіл қазақтың мұңын мықтап жоғын жоқтаймыз иншалла. Қалайда ардақты ағайын, осындай тамаша жүрегі жүретін жақсы ниеттен кейін біз халықтың сұрауы бойынша тамаша ән кезегі биыл міне 75 жылдығын өткізіп жатырмыз Жеңіс ағамыздың. Енді бұның ар жағында Манарбектің 100 жыл. Ендеше ардақты ағайын, жаңа тәкті Берік бауырымыздың, Берік Мақшоровтың орындауында Манарбек Ержановтың Сайра бұлбұлым. Oh,
қалай еді? Ақтоғайы бар да, арқасы бар да, алашы бар да, біздің қазағы бар да осындай Ақтоғай ақынымыз өлмейді ардақтағайын. Ендіше бүгінгі біле білімнің базары тарқамаған осындай мекеменің облыстық әмбебап ғылыми кітапхананың директоры Дина Базарбай қызына сөз берсек біле бүгін ағайынның басын жүректерді жүбітіп тіркешін ұйымдастырып отырған. Міне келіңіз. Қайырлы кеш, құрметті қонақтар, құрметті қауым. Шыны керек, Жеңіс ағамыздың кешінің дәл осындай үлкен биік деңгейде өтетініне шыны керек сенсенді, бірақ бір қобалжу жүрегімізге бір кішкене қорқыныш болғаны шындық. Алға қойған мақсатымыз осы бүгінгі деңгейде өтсе екен деген мақсат болатын, сол деңгейде өтіп жатқанына өзімді ризамын, өзім қызметкерлерімді риза, сондықтан да бұның барлығы бір адам емес, сіздермен бірлесіп жасаған жұмыстың арқасы деп ойлаймын. Бұның нәтижесі, мен ойлаймын, жастар сіздер ары қарай жалғастырасыздар. Себебі бір күндік кештен алған мол ғибратты дүниелерді Жеңіс ағамыздың кітаптарынан қалған шығармаларынан ары қарай дәріптеп, насихаттап, оқып, соны басқа жанындағы жүрген құрбыларыңызға жеткізеді деген ойдамын. Бүгінгі кештің негізгі өтуіне үлкен үлесін қосып, осындай қауымды жинауға бізге атсалысқан шыны керек осы ерекене үлкен рахметімді айтам. Себебі жалғыз ақ кітапханашылардың жасайық деген дүниесін қолдамаса, әрине бізге қиындау болады. Осыдан бірнеше жыл бұрын осы ерекенмен алғаш танысып, сөйлескен кезінің өзінде ақ түсінгем, керемет біздің азаматымыздың бар екенін, Жеңіс ағаның Құдайға шүкір атынан келе жатқан ұрпағы, зиялы қауым екеніне көзім жеткен болатын. Содан бері бірінші кездескен кезімізде осы ерекенмен жай ғана тілдескен өзіне ең аз дегенде 30 минут уақыт істеп қалды. Кеше ғана айтып жатырмыз, Құдайға бір. Бір ауыз сөзге тоқтаймыз да, содан ары қарай жалғасып кете береді, тоқтай алмай қалатын сондай бір деңгейге жетіп жатырмыз. Оған да тәуба дейміз, себебі ойымыз бір жерден шығады екен, сөзіміз, түйініміз бір жерден шығады екен, соған қуаныштымын. Бүгін енді кітапхана болғандықтан әрбір шараға өзіміз тұлғалардың дүниесін насихаттасақ деген алға мақсат қоямыз. Сондықтан да мынау бүгін ғашық көзбен қарадым гүл өнерге деген арнайы кітап көрмесін жасаған болатынбыз. Бұл кітап көрмесінде әрине кітапхана қорындағы әдебиеттер бар, бірақ дегенмен де бұның ең бір қызықшылығы, ең бір құндылығы ерекенің арқасында Жеңіс ағамыздың өз қолымен жазған дүниелерін сіздерге паш ету болатын. Бұл күнделікті кітапханадан көрілетін архивтік құжаттар, көретін құжаттар емес. Сондықтан да ереке сізге үлкен рахмет айтамын, себебі бізге бұндай дүниелерді көрсету, оны артынан шынымен елге жеткізейін деген азаматтардың болмауы бізді кейде қынжылтып жатады. Іздеп біз енді осы өзіміздің өңіріміздегі, өзіміздің аймағымыздағы ұлы тұлғаларды көрсетсек, жастарға жеткізсек деген ниет қой біздің кітапханашылар. Сонда тіл табыса алмай жатамыз көбінесе. Ал осы уақытта бүгінгі күні өзі арнайы алып келіп, соны көрсін, фото архивтерін, өзінің қолтаңбасымен жазылған дүниелерін балалар көрсінші, оқысыншы деген ниетпен әкелген ерекеңе үлкен алғысымды білдіремін. Сондықтан да әлі де болса кештің соңында келіп, осы құжаттармен көрмемен танысуларыңызға болады. Сонымен қатар күні осы кешті
өткіземіз деп біраз жарнама жасап, енді әрине насихаттап жатқан кезде, кешегі күні мен жанана кезде айтып жатыр, өзіміз деп хабарласып келуге бола ма деп бізді шақырмап еді, естіп жатырмыз, сайттан көріп жатырмыз, өзіміз келейік деп едік, есіктеріңіз ашық па деген сұрақтармен, сауалдармен өте көп адам хабарласып жатыр. Маған ол өте, енді әрине жүрегіме бір жылу ұялатып жатып, себебі біздің девизіміз кітапхана әркімге ашық, ол әлі бәріне жетпеген екен біздің халықтың, сондықтан да кітапхана есігі әрқашан ашық келемдеушілерге. Сондықтан да осындай шараларға өз беттеріңізбен келсеңіздер, бұл құба-құп болар еді. Алла нұры жаусын деп, құрметті оқырмандар, құрметті бүгінгі кітапханаға келген әрбір қонағыма айтамын, себебі сіздердің арқаларыңызда осындай ұлы тұлғаларымыз тағы насихатталып, кітаптарын оқылып, жастарымыздың көзі ашылады деген ойдамын. 2012 жылы біз бұндай 70 жасқа келгенде ағамыз бұндай үлкен дүние жасаймыз ба, жасамаймыз ба деп ойландықта, бір арнайы үлкен виртуалды кітап көрмесін жасап, кітапхана сайтына қойған болатынбыз. Оны әлі де болса Жеңіс Қашқынов деп іздеп көрсеңіздер, біздің кітапхана сайтынан табуларыңызға мүмкіндік аласыздар. Онда фотолары да, онда әртүрлі кітаптары, өмірбаяны, деректері барлығы сонда ұсынылған. Ол кітап көрмесінде виртуалды біз Ерекеңнің арқасымен жасаған болатынбыз. Сондықтан да біз кез келген уақытта сіздермен бірлесе жұмыс жасасақ, осындай үлкен тағылымды мол дүниелер шығатынына сенімдімін. Сондықтан да бүгінгі кешке арнайы келіп, алыстан ат терлетіп, нақыстың қарына қарамастан, суық болмаса да жатқыратуған күн шығып тұрса да, қарына осындай қақағанына қарамастан келе отырған әрбір сіздерге, әсіресе мына үлкен азаматтарға біздің үлкен рахмет айтам, Алла тағала жастарыңызды ұзағынан берсін, дендеріңіз сау болсын деймін. Жастарға берген бүгінгі тағылымды әңгімелеріңіз сол балалардың жүрегіне ұяласын деген ой айтамын. Біздің бүгінгі кешке арнайы келіп қатысып, өлеңдерін оқыған балаларға арнайы алғыс хаттарымыз бар, соны табыстауға рұқсат етіңіздер. Әукешова Айзат, Қарағанды гуманитарлық колледжінің 2-ші курс студенті. Сәуле Шүмір болсынға. Көп салалы гуманитар техникалық колледж. Мағауия Жансұлуға. Осы жаңа аталған көп салалы колледж. Және жаңағы 8-ші бір сынып оқушысы, 81-ші алты білім бекітінің Евдотьев Данил. Сізге үлкен рахмет. Шыны керек, қарагөз балаларымыздың арасында осылай өзге ұлт өкілдерінің ана тілімізде сөйлегеніне қуанамыз, бірақ бұл таңғалатын жайт емес. Данил, ары қарай келіңізді. Данил, енді сен қазақсың ғой. Иә, саған көңілім ерекше. Енді бүгіннен бастап мен Дархан деп атаймын сені. Міне, сендер жыр төгіп қазақтың сол сөздерін осы қойын дәптерге жазып жүр. Бүгінгі кешті біздің деген жергілікті ақынымыз, біздің досымыз, біздің жанашырымыз кітапханамыздың, біздің оқырманымыз Руслан ағаға сізге рахмет. Ардақтағай, рахмет. Жүрегіміздің жылуы өшпесін, ардақтағай. Сау сәлеметті болыңыздар, баршаңызға өз тілейміз.